Украинаның Донецк облысындағы Краматорск қаласын маңында қақтығыстар жүріп жатыр. Жергілікті ақпарат көздерінің хабарлауынша, лаңкестер әскерлердің бақылау бекетіне минометтен оқ жаудыруда. Сонымен қатар шаһардағы тұрғын аудандардан да қарулы шабуылдар жасалып жатса керек. Ақпаратты қарсыласу тобының үйлестірушісі Дмитрий Тымчуктың айтуынша, Донецк халықтық республикасының өкілдері Краматорск әуежайын атқылаған. Ал Ресейдің ақпарат көздері әуежайдан ұлттық гвардия сарбаздарына қарай мұздай қаруланған топтың қозғалғанын хабарлайды. Оған қоса Life News холдингінің бас директоры, Украинаның ұлттық гвардия сарбаздары, олардың екі тілшісі Олег Сидяткин мен Марат Сайченконы ұрлады деп жариялады.